Балалар, қазір біз мына керемет машиналармен жарыс бастаймыз. Жарыс бастағанда біздің мына Пеппа Пигтің жолдастары машиналарға отырып жарыс бастады. Жарыс бастау үшін балалар, мен сендерге 3 дегенде жарысты бастайсыңдар. 1, 2, 3. Ой, біреулері құлап жатыр, біреулері жүріп жатыр. Ой-бой. Сонда да бірінші болып құлап қала жаздаған. Құлап қала жаздаған Пеппа Пиг болып келе жатыр. Пеппа Пиг өзі әзер құлап қала жаздап бірінші болып келді. Сені құттықтаймын. Енді мына құлаған балаларға көмек берейік. Жүріңдер сендер. Мына қоян, қоян мен Пеппа Пиг, сендер мына жолдастарыңа көмек беріңдер. О, Зоя, зебра. Жүріңдер. Ойбай. Зоя, зебра, саған көмек. Бір жерін ауырды, қатты ауырды ма? Жоқ. Құлағымды. Ой, енді міне піл де құлап жатыр ғой. Эмили емес. Эмили, қалайсың? Так, енді мынау. Мына біздің айбол құлап қалған. Ойбай, біздің қозы құлап қалды ғой. Қозы енді тағы кім? Мынау мысыққа көмектесу керек қой. Мысық та екінің арасына құлапты. Мысыққа да көмек берейік. Мысыққа көмек беріп бәрін. О, балалар, қалайсыңдар? Сендердің бір жердерің ауырған жоқ па? Жоқ, жоқ, бәрі дұрыс, жақсы. Онда бүгін бірінші орында алған мына шошқаның баласы Пеппа болды. Пеппа бірінші орын алды. Енді оны құттықтаймыз. Пеппа, құттықтаймыз. Рахмет. Пеппа, құттықтаймын. Рахмет. Пеппа, құттықтаймын. Рахмет. Пеппа, құттықтаймын. Рахмет. Пеппа, құттықтаймын. Рахмет, бәріңе рахмет. Рахмет, рахмет сізге де, мұғалім. Енді балалар, екіншіде осындай жарыс болғанда қарап құламай жүріңдер. Бүгін біздің мына машиналардың арасында жарысқа жеткен Вспыш болды. Сол Вспышка құттықтайық, балалар. Құттықтаймыз. Рахмет сендерге. Рахмет, балалар. Жақсы, балалар. Машиналар осылай сендерді бірінші орынға келген Вспыш болды. Мен болу керек еді бірінші орында. Мен. Сен енді келесі жарыста бірінші орын аласың деп ойлаймын. Оған Крушила ренжіме. Жақсы, сау болыңдар.